Армысыздар, эфирде Бағыт, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың құрметті қонағы, Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы Бауыржан Момышұлының келіні, жазушы, қоғам қайраткері Зейнеп Ахметова. Рахмет. Зейнеп апа, бүгінгі біздің арнамызға, жалпы Кеңшілер қаласына қош келдіңіз. Рахмет. Бұл Қарағандыға алғашқы сапарым деп отырсыз. Жалпы қалай? Мынау Сарыарқаға келген суық ауа райы денсаулығыңызға, көңіл күйіңізге кері әсер етіп жатқан жоқ па? Жоқ, Құдай сақтасын. Өте жақсы. Әрбір бұрын табаның тимеген, аяқ баспаған жерге келген кезде сол жердің өзінің бір қасиеті болады, киесі, иесі болады дегендей. Мына бір жағынан марқұм Бақытжан Момышұлының нағашы жұрты бұл жақ. Ол өзі де көре алмай кеткен дегендей. Сонау 58-ші жылы ата Кеңшілер сарайында жаңағы сөз сөйлеп адамдармен кездесу болған екен. Оны біреу біліп, біреу білмейді, бірақ сөйлеген сөзінің жаңағы мәтіні барлығы сақталған, 30 томдыққа да берілді. Енді содан кейін мына Момышұлы шаңырағынан келіп отырған екінші адам менмін. Аллаға шүкір. Ауа райының өзі, ауа таза екен, жақсы әсер етіп жатыр. Енді жалпы Зейнеп апа, біз сіздің жастармен жиі кездесіп, тағылымға толы дәрістер оқып, ұлттық құндылықтарды насихаттап жүретініңізді білеміз. Бұл жолғы Қарағандыға келген сапарыңызда жастармен кездесу жоспарланған ба? Әрине. Бұл жоспардың бәрін жасап отырған осы. Біріншіден, мына облыстық келіндер сайысы өтеді екен. Соған бір жағы жаңағы әлгі қазылардың алқасына болсам, соған қатысам. Содан кейін қалалық мынау ішкі саясат әлгі жастар жағын басқаратын Мирас дейді оның жігіт, сол қазір басқарып жүр, көптеген жоспарларды жасапты. Бірнеше институттарда, колледждерде, содан кейін кітапханада осындай толып жатқан кездесулер бар. Енді қонақ қойдан жуас дейді, солардың алып жүруімен жасаған жоспарлары бойынша кездесулерді өткізбекшімін. Келіндер сайысы демекші, барлығымыз сізді жаңағы қазақтың ұлы батыры Бауыржан Момышұлының келіні екендігін жақсы біледі. Бізде өзімізде, мысалы, мектеп қабырғасынан бастап Бауыржан Момышұлының атымен қатар сіздің де есіміңізді танып біліп өстік. Қазақ әдебиетінде айтады ғой, Мұхтарды әлемге танытқан Абай, ал Абай Мұхтарды әлемге танытты деп айтып жатады. Ал сіздің жағдайда шуақты күндер арқылы біз халық қаһарманын көпшілік ел біле бермейтін жаңа қырынан таныдық, ал Бауыржан Момышұлы арқылы сіздің атыңыз танылды деп айтсам, қате бола ма бұл? Әрине, ой, жаныма кімге кім келін болмай жатыр. Небір белгілі адамдардың келіні де бар дегендей. Бірақ та Алла Тағала менің маңдайыма мынау бүткіл иісі қазақ ардақтайтын, алты алаштың ардақтысы болған қазақтың ұлттық намысын ту қылып ұстаған ата секілді адамның қолына су құйып, шайын қайнатып беру бақыты жазғаннан кейін де осы атаны ардақтаған, атаны сүйген, атаны аялаған халықтың жүрегінен таралып атқан мейірімдердің шуағы мағанда тиген. Әйтпесе, осы отырған Зейнеп апаңды 10 орап, 100 орап, 1000 орап алатын қазақтың небір өнегелі үлгілі мықты келіндері, Құдайға шүкір аналары баршылық. Мені ерекше көрсететінде осы жаңағы атаның келіні болғандығым шығар. Менің бар қасиетім сол мына құймақұлақ болып атаның айтқанының барлығын қағазға түсіріп, соның кейін соны күнделіктің негізінде жаңағы өзгелер біле бермейтін, кәдімгі қарапайым халық біле бермейтін, оғысыны әке ретінде, немересіне ата ретінде, маған қайната ретінде қырынан сол күндерік арқылы көрсеттім ғой. Сол шуақты күндер. Шынында да ата өмірден өткеннен кейін біртүрлі бір халықтың, елдің көңілі ойсырап қалғандай, атаның сол орнын толтыра алмай тұрғандай, сондай көңіл күйде жүрген кезде бұл кітап шықты. Мінекей, сондықтан да ерекше қабылдады бұл кітапты, ерекше қабылдады. Оның үстінде
біздің енді өзге әдебиетті былай қойғанда, қазақ әдебиеті тарихында келіннің қайната туралы кітап жазу бұл тарихта бірінші рет екен. Содан кейін оның барлығы нақтылы нәрсе. Нақтылы, айы мен күні мен бет белгілі барлығы нақтылы нәрсе. Атаға деген елдің ыстық ықыласы, сүйіспеншілігі, мейірімі, соның ұшқындары мағанда деген. Әйтпесе менікі әлгі күріш арқасында күрмек су ішіпті дегендей. Ол атаға емес, басқа бір қазақтың бір қарапайым қарашалына келін болып барсам да менің істейтін тірлігім сол еді. Әлгі атаның кебісіне аяқ сұқпайтын, ененің төсегіне отырмайтын, осындай тәрбиеде өскен біз біздер. Анамыз солай тәрбиелеген. Бірақ енді Алла Тағала солай ерекше адамның қолына су құйып беріп, шайын қайнатып беріп, бақытын жазғаннан кейінгі жерде ол кісінің, мен анамның мектебінен өтсім, атаның университетінен өттім. Өйткені ата мына халықтың бүткіл салт-дәстүр, әдет-ғұрып, жөн-жоралғы дегендеріне шежіредей шебер болатын. Атам маған ешқашан соғыс туралы әңгіме айтқан емес. Бір ретте бір сұрап қалғанымда, оны қайтесің, керек болса ана кітаптарымнан оқып ал деп сөйтті. А есесіне маған ұлттық үлгі-өнеге туралы айта беретін. Мен соны қағазға түсіре бердім. Мінекей сол шуақты күндер, одан кейін енді кеңес өкіметінің кезінде талай тақырыптарға рұқсат етілмеді ғой, цензура деген болды. Ұлттық дүниелерді, ұлттық құндылықтарды көбірек сөйлеп кетсең бәлеге қалатынсың. Содан кейін ол кезде дін туралы жан, рух, о дүние, бұ дүние дегендерді айтуға да тыйым болатын. Сондықтан көп бөлігі, күнделіктің көп бөлігі жаңағы тұрды. Ата сол кеңес өкіметінің кезінде мысалы бізге мүлде басқаша тәрбие, басқаша бағыт сілтеді деп айтуға болады. Әрине, кез келген атана кеңес өкіметінің кезінде балашағасына сондай тәрбие берді ме, бермеді ме, мен оны білмеймін. Ал бірақ та біздер мысалы, алаштың арыстары туралы сол кезде біз білдік. Яғни ата арқылы. Кеңестің қаһарынан қорықпады ол кісі бала тәрбиесінде. Содан кейін енді сыртқа жаңағы айтпағанмен, сыртқа сыр шашпағанмен, отымыздың басында біз бұл дүниелердің барлығын біліп отырдық. Зейнеп апа, жалпы Баукен туралы халық арасында ол кісінің мінезі, бір ұшқыр ойы, сөзі, ешкім болжап білмес іс-әрекеті жайында көптеген өтірік шыны аралас әңгімелер тарап жүрді. Енді сіз келін болып түспей жатып ақта оның шет жағасын естіген боларсыз. Алғаш сол үйдің табалдырығын аттағанда сізде қандай сезім басым болды? Үрей мен қорқыныш па, әлде қуаныш басым болды ма? Енді ол мына кішкене кезімізден бастап ата туралы небір керемет аңыздарды тыңдап өстік. Содан кейін кітаптарын оқып өстік. Александр Бектің кітабын оқыдық. Басқа да дегендей. Сонда мына адамның бала кездегі сезім ұшқыр ғой. Бір атса оқ өтпейсін деген, шапса қылыш кеспейтін сондай бір образ ойымда жасалып қалғанда, содан 63-ші жылы мен Казгуде оқып жүрген кезімде, сонда екінші курста оқып жүрген кезім, атаның Кубадан жаңадан келген кезі. Казгуде студенттерменен үлкен кездесу болды. Актуе залда. Сонда бірінші рет жаңағы кісіні көруім. Ойпырмай, кәдімге етпен сүйектен жаралған адам екен ғой деп. Бірақ та ол кісінің енді сұмдық алғашқы маған әсер еткен көзі. Көзінде бір ғажап от. Ол оны былай әлгі сөзбен түсіндіріп айту, суреттеп жазу мүмкін емес, оны тек көру керек. Ол кісінің жаңағы жарқ етіп қарағандағысы, сол көзінің қимыл қозғалысынан қандай адамға қандай көңілменен қарап отырғаны белгілі болатын. Енді Алла Тағаланың бұйрығы шығар кейін, сол келін болып келгеннен кейінгі жерде, мен атаның даусы қатты шықса, сәл көтеріліп шықса, тізем дірілдей бастайтын, қатты қорқатынмын. Сон бірте-бірте мен үйрендім. Үйренгенде ол кісінің қай кезде мінезі қалай,
мысалы өңтүсі, қабағы, сол қалай қарай бұрылады, көңіл күйі неменеге тартады, нені жақсы көреді, қандай тамақты ұнатады дегенде, осының барлығы кәдімгі тура бар ғой, менде зерттеу сияқты болды ғой. Бірінші рет келген кезде, мысалы, маған сүт қатпай қарадай құйғын чайды деп, құйғын деп, бұл кісі сүт қатқан шай ішпейді екен ғой, қара шай ішеді екен деген. Мысалы үшін айтып отырмын да, сондай. Жалпы мен атаның қолына түскен жоқпын. Мен енем қайтыс болып кеткеннен кейін бір жылдан кейін келдім. Бақшанның нағашы апасының қолына түстім. Әсілі Бақшан өзі нағашыларының қаракесектердің қолында өскен адам ғой. Ата соғыс уақытымен қосқанда 14 жылдан кейін үйіне оралған кісі. Ал анамыз сол қызметін істеп, баласын бағып, жылда бір рет демалысқа келетін жарын күтіп, сөйтіп отыра берген ата әскери жұмыстармен академияда сабақ берді, одан Сібірге кетті, Красноярск крайда еді, сондай да сондай, сөйтіп жүріп, 57 жылы бір жылы әскери қызметтен болса, Алматыға келген ғой. Одан кейін де ол кісіні біраздан кейін енді басқа отбасы болған. Сондықтан Бақшан өзі сол көбінесе туғанынан бастап жаңағы нағашыларының қолында өскен, нағашыларының. Әлгі үйдің жақсы болмаған ағашыдан, азаматтың жақсы болмаған нағашыдан дегендей, Бақшаның көп қасиеттері сол арғы нағашыларына тартқан. Нағашыларының түп жағы мынау Қарқаралы егінді бұлақ, мінекей сол жақтан шығады сонау Қазауысты Қазбек бабалардан келетін нағашы жағы өте текті жер деп айтуға болады. Зейнеп апа, сіз бір естелігіңізде сіздің әулеттің адамдары медицина саласында еңбек ететін сондай бір үрдіс болыпты. Ал сіз сол бір тізбекті бұзып, шығармашылыққа қадам бастыңыз. Егер сіз Бауыржан Момышұлының келіні болмасаңыз, жазу өнеріне бекініп кірісер ме едіңіз? Жалпы біздің әкемнен бастап ағаларым барлығы да осы медиктер. Әкем үлкен дәрігер болған кісі сондай. Ал бірақ анам өзі өлгенше мына қазақтың бүкіл салт-дәстүр әдет құрып жөн жоралғысын бәрін үксін қисайтпай ұстаған кісі. Ол өзгелерде шарбасы жоқ. Бізде үйде сол таза қазақи тәрбиеде өсірді. Содан кейін шешем мына сөзді өте шебер сөйлейтін, осы тақталап сөйлейтін, ұйқастырып сөйлейтін, суырып салып сөйлейтін сондай кісі болатын. Жыр дастандарды көбін жатқа білетін. Менің жаңағы тілге қарай, әлгі өлеңге құмарлығым, осын барлығы менің мына нағашы жағымнан, жаңа былай айтқанда шешем жағынан келген дүние. Сол анамыздан жұққан нәрсе. Енді кішкене алтыншы кластан бастап мен күнделік жаздым. Ол кездегі күнделік не дейсің? Әлгі баланың ертеңгілікте тұрдым, бетімді жудым, шашымды өрдім деп, ары қарай мектепке бардым. Сондай ғана кәдімгі қарапайым. Дегенменен сол қарапайым басталған дүние мына қағаздың қарсылығын жойған екен. Қағаздың қарсылығы деген болады. Көңіліңді сайрап тұрған керемет айшықты ойларыңның өзі қағазға енді жазайын дегенде дұрыс түспейді. Көп адамдар да сондай. Шебер сөйлейді, шешен сөйлейді, ал бірақ жазуға келгенде шорқақ болады. Ол қағаздың қарсылығы болады. Менімше сол қағаздың қарсылығын сол кішкене кезімдегі жаңа шимай шатпақ күнделіктерім сол көп жойған секілді. Соны жазып жүрдім, кейін күнде жазбайтын болдым. Есте қалған, қалатын, бір әсер еткен оқиғаларды, немесе өзімнің бір ой түйіндерімді сондайларды жазып жүрдім. Ал атаның қолына келгеннен кейін, әлгінде айттым ғой, мен Бақшан нағашы апасының қолына келін болып түстім. Анасын туған әпкесінің қолына түскем. Содан кейін атаның үйіндегі апамыз қайтыс болып кетті да, атаны күту керек болды. Сол кезде атаның өтінішіменен, атаның сұрауыменен біз атаның қолына көшіп бардық. Мен ол кезде телевидениеде жұмыс істеп жүрген кезім. Жалпы мен қазгудың филология факультетін бітірген. Егер де мүлде жазу сызуға сол кезде кішкене әуестігім болды.
жасырақ кезімде кішкене өлең жазып қағынғаным бар, бірақ та кәдімгі енді шығармашылыққа жақын болдым. Иә, жақын болдым. Бірақ жақсы ақындарды оқыған кезде қояқ қойдым. Одан да қой, жаман өлең жазғанша жақсы өлеңді оқыған дұрыс екен деп. Әлі күнге дейін өзімде сақталған жаңағы бала кездегі, мектепте оқып жүрген кездегі жазған шығармалар дегендей. Сон ойладым, енді қызмет табылар, әлі жаспын ғой. Бірақ та мынандай өтініш түсіп атыр, ата болса, қазір атаға күтім керек, ата жалғыз қалып қойды. Бар жоғы маңдайындағы жалғыз баласы мынау бақшам мына жақта жүр. Ержан болса атасы сөйсіп атыр. Енді бұларды бір жалғастыру керек қой, қалай болғанда да бір дәнекер керек. Соның кейін алғашында бақшан біраз қырсықты. Мен жасым 30-ға келгенше әкеммен бірге тұрып көрген жоқпын. Енді онымен басым бір жерге сыймайды деп. Мен айттым, жарайды, бармасаң қой. Бармасам қала бер, мен Ержанды алам да кетем дедім. Енді сын маған қалады, мен атаны күтуім керек дедім. Кеңес өкіметінің кезінде қызметті тастау деген ол бар ғой, қазір ойласам ерлік екен. Сонда бар жоқ 25 жастамын. Қызметімді қалдырып, жарайды, қызмет табылар, бірақ та бүткіл халық ардақтаған, иісі қазақ ардақтап отырған, төбесіне көтеріп отырған адамның қолына су құйып бермесем, соғысының қызметін жасап, соғысқа күтім жасамасам бұл қалай болады деп. Сөйтіп жаңағы қызметті бәрін тастап келіп, атаның күтіміне отырдым. Атаның мінезі, ол деген түсіну қиын. Мына екі жағы бірдей қайралған қанжар секілді. Бұлай тайсаң кесіп түседі, бұлай тайсаң осып түседі. Ал енді бел ортадан тең жүріп, таразын тең басуға тәжірибе жетпейді. Мен көп балалы отбасында өстім, бірақ анамыз марқұм 9 ұл бір қыз туған кісі екен. Содан бесеуіміз аман есендер жетті. Бәрібір мен 4 ұлдың ортасында өскен, ерке тотай болып өскен адам. Енді келіп жаңағы, енді кез келген қыз өзінің келін болатынын біледі ғой. Әйтеуір ертеме кешпе бір босаған аттап келін болатынын біледі. Бірақ та арыстанның апанына түсіп кетем деп ойлаған жоқпын ғой. Сондықтан мына атаның мінезін түсінуге тырыстым мен бәрін. Жаңағы мені құтқарған нәрсенің біреусі жаңағы сөз қайтармау, үш қашан бетіне келмеу. Кей кездерде болады, өтің жарылып кетер дейін мысал. Тура есікті тарс жауып тұра қашқында келетін кез болады, бірақ енді Алла тағала бір күш берген шығар, бір күш қуат берген шығар, жаңа үндемей төмен қарап тұра берем. Сон біраздан кейін жаңағы кейде қуып шығады бөлмесінен, кет деп. Сон ас үйге барып жүрем. Сон біраздан кейін қарасаң, атаның өзі келеді. Мен білем, мен ол жерде мен кінәм жоқ. Біреу үшін сөз естіп қалам. Немесе атаның өзінің көңіл күйінің жаңағы болмай тұрған кезіне ұрынып қалам дегендей. Соның кейін өзі келеді айтады, балам, мен артық кетіппін, кешір дейді. Құдайым-ау, енді ұлылық қой ол. Бала екеш баладан, келін екеш келіннен, кез келген адам кешірім сұрамайды. Ол өзінің кінәсін біл, ата ола емес, мойындайтын мысалы. Өзі артық кеткен жерінде міндетті түрде мойындайды. Марқұм Бәкең Бақшан, ондай емес болатын, ол сап ете түседі, екеуі лездің арасында шақ шық болады, лездің арасында қарқылдап күліп татуласады, өте қызық болатын сондай. Енді әлгі айтады ғой, ағаштың бұтағы айыр болған, мен тамыры бір деп, бәрібір тегі бір, тамыры бір, өзінің қаны, өзінің жаны ғой енді дегендей. Ол соның барлығына қазір таңғалам. 25 жастағылар дискотекада селкілдеп секіріп билеп жүр. Соншалық жаңағы ата секілді күрделі адамның мінезіне қалай төзім екен. Күнде келіп ататын адам, сапырлысқан адам, оның барлығын күту, қарау, ойлаймын, шынында да Құдай қуат берген. Оның үстіне мен саған айтайын, басында бұлағы бар өзен ұзақ ағады дейді. Бұл мені анамның берген мықты тәрбиесі. Жаңа таза қазақи мықты тәрбие. Атаны күту, енені күту, сол барған жеріңді күту, әр бағында әулетінде сыйлау, осының барлығы мықты берілген тәрбие болғандықтан, мен бір ретте
жаңағы өстіп қалды ма, орыс естідім ау деп ешкімге шағынып көрген жоқпын. Құдайға мың қайтара тауба. Сол күндерімнің жемісін енді көріп жатырмын ғой мен. Мен Қазақстанның қай түкпіріне барсам да жаңағы ой, Бәукен келіні келді, қазақтың келіні деп керемет атақ беріп әтуірлеп осы кез келген қазақтың есігі мен төрін көріп отырым. Аллаға шүкір, менің сол атаның алдындағы істеген кішкентай қызметімді, келіндік қызмет, ол мен міндетім, парызым болатын. Бірақ соның өзін мына ел жұрт бағалап отыр. Мінекей сен де әтуірлеп шақырып отырсың ғой. Зейне баба, сіз тәрбие мәселесін, ұлттық құндылықтарды көп айтасыз. Сіздер енді сіздердің буын бұл ескінің түсінігі, ескінің тәрбиесін көріп қалғансыздар, ал қазіргі біздер мысалы жаңа заманның өкілдері көп нәрселерді біле бермейміз. Жалпы салыстырмалы түрде қарасақ, көп нәрсені жоғалттық па біз? Иә. Бұл қазақтың басынан не өтпеген жаным? Не бір зұлмат замандар өтті. Менің бір таңғалатыным, атам заман жоқ боп аты өшіп кетуге болатығында жағдайлар өткен. Соның өзінде де мінекей қазақ бір тамыры тереңге кеткен алып бәйтерек секілді. Шайқалса да құлауы қиын болып міне бұл күнге жетіп отыр. Халық деген бір жатқан дария, оның ішінде інжу маржан өте көп. Соны теріп, тере білсе, соны ала білсе, ұрпағына жұғысты ете білсе, өте көп дүние бар. Рас, біз мынау 300 жыл бойы бодандықта болдық. Біздің бүткіл психологиямыз, бүткіл санамыздың барлығы қаншатқа мен жаңа бодандықта қалды. Жалтақтап қараймыз. Көп нәрсені кеш ойлаймыз да кенже қаламыз. Содан кейін бір қызық жері мына қазақ өте намысты халық қой. Намыстанып жүріп шетінен орысша сұлдай сөйлеуге үйренді. Қазір енді намыстанып өліп тіріліп, жаңағы ағылшынша сөйлеуге көшті. Өкінішке орай, өзінің тіліне келгенде осы намыс жетпей жатыр мінекей. Содан кейін 70 жыл бойы біз құдайсыз қоғамда өмір сүрдік. Сенімді құдайын тартып алды. Дегенмен бәрібір қазақ ешқашан құдайынан ажыраған жоқ. Құдайсыз құрайсынбайды деп бір ауыз сөзбен Құдайды мойындаған халық, бірақ ешқашан фанатик болған жоқ. Дегенменен кеңес өкіметінің кезінде де сол ойбай мынау ұлтшылдық, ойбай анау мынау деп сөйтіп көп нәрсені жаңағы басып тастап отырды. Талай құндылықтарымыз келмеске кетіп қалды. Ерікті еріксіз түрде айырылдық көп нәрседен. Дегенменен қайталап айтсам, осы қазақ дейтін көне халықтың әлі де болса мына тарихи жадында сақталған дүниелер қайтадан қазір міне жанданып атыр. Менің бір қуанатыным мына жастардың өзінің білгісі келеді. Көп жастар. Мен мына жастардың арасында көбірек жүрем ғой. Әртүрлі кездесулерге барамын, олар шақырады, әңгімелеседі дегендей. Сонда байқағаным, өзім секілді жастардың қазір ұлттық құндылықтарға қарай құлшынысы, соны білгісі келетіні, оның қайдан шыққаны, оның мазмұны, мәні, мағынасы, оны қалай қолдану керек деген секілді. Бірақ ол жасырып жауап не керегі бар? Қазір мына егемендік, еркіндікті алуымызбенен біздің шекарамыз ашылды, құшағымыз жайылды да, батыс келіп жалаңаштады, шығыс келіп тұмшалады. Сонда ортада қазақ есеңгіреп қалды қазір. Көрдің ба, біз екі шетінде тұрмыз. Қара орамалға оранып, тұмшаланып, өрімдей қыздар тіпті мінандай жас өспірім кішкентай балдырғандарға дейін қап қара қылып қара орамалды салып қойған, жап жас жігіттердің мына күйектей қылып сақал қойып алған ата бабамызда жоқ нәрсені. Енді бір жағын қарасаң түгел жалаңаштанып кетті, кеуде кетті, бүткіл сан барлығын көрсетіп, әсіресе мына қыздарымыздың қадір қасиеттері бір әлгі көзге сұлу көрінетін романтикалық дейтұғындай қасиеттерінің көбінен айрылып бара жатыр. Барлық жерін жалаңаштап тастағаннан кейін оның ешқандай қадір қасиеті қалмай тұр. Ал анау қап-қара болып тұмшаланғандар тіпті бір адамды шошындырады, қоғамнан тыс сияқты болып. Жалпы
қазақ халқы қара орамалды күйеу өлген әйел ғана басына салған, оны қаралы әйел дейді. Со қаралы үй дейді, ана үйдің сыртына қара ту тіккен, үйдің иесінен айырылған кезде жыл бойы әйел қаралық ұстайды. Содан кейін келіп жаңағы туған туысқандары жиналып келіп, қаралығын түсіріп жылы асын бергеннен кейін барып өткізеді. Олай болатын болса, жап жас қыздарға соншалық жамандық шақырып басына қаратын өкте қылып, қара орамал салып, не жандарына азап. Ол содан ол керемет мұсылман бола қалды ма? Мінекей мен осы қазіргі мына қоғамымыздағы ұлттық құндылықтарды жөнді білмегендіктен де осындай толып атқан ағымдарға қарай ілесіп жүргендері сол. Шындап келгенде қазақтың бүткіл салт дәстүрі, әдет ғұрпы, жөн жобасы, тіпті ырым тыйымдарына дейін шариғаттың бірде бір жолына қайшы келмейді. Керісінше осы сіңісіп сөйтіп жатады. Мысалы, Қожа Ахмет Яссауи бабамыз осы мынау далалық түркілердің бүткіл психологиясын, өмір салтын, дәстүрін жақсы білгендіктен де исламды әдемілеп алып келіп кірістірді ғой. Мына суфизмде мысалы Ясауия жолы дейтін үлкен бағыт бар. Сонда тура осы біздің мынау далалық түсінік, иә, сол ұғым түсінік, солардың таным нанымы. Олай болатын болса, бізге араб болудың түкке керегі жоқ. Мұсылман болу үшін араб болудың керегі жоқ. Арабтың салт-дәстүрін әкеп, менің иығыма жапсырудың түкке керегі жоқ. Ол анау қап-қара болып тұмшаланып жүретін арабтың жері ыстық құм боран соққан. Олардың еркегі де әйелі де тіпті ислам дінінен бұрын да сол тұмшаланып сөйтіп жүрген. Кейін-кейін ол өздеріне бір ұлттық киім сияқты болып кеткен. Ал олай болатын болса, сыну жердің бір қиырындағы басқа бір халықтың киім кешегін оның салтын алып кеп қазаққа телудің түкке керек жоқ. Қазақтың өзінің өзіне ұқсата білсе, кешегі жақсы мен бүгінгі жаңаны біріктіре білетін болса, кез келген мына дүниенің кез келген қалпына міне мынау менікі деп жарқыратып көрсететін дүниеміз Құдайға шүкір жеткілікті. Маған ылғи әлгі жастардың арасында көп жүретінім, осылай жан жаққа кететін себебім ол бір уақытымның көптігінен, сөзімнің молдығынан емес. Әлгі білгеніңді айтпасаң ол да күнә дейді. Осы біреусі болмаса біреусінің құлағында қалсын, ұқтырайын, білдірейін деп білгенімді айтып жүрем, айтамын. Өйткені ата маған айтты. Анам менің ақ сүтімен менің бойыма сіңірді. Одан кейін ата оны өрістетті. Ата үнемі айта берді. Ондағы ол кісінің ойы ертеңгі күні баласын айтсын, баласы өзінің баласын айтсын. Тым болмаса бір үйде ұлттық жаңа құндылық сақталсын деген. Ал енді ол атаның айтқан сөздерін мен өзім ғана пайдаланып қоймай, өзгеге де шашыратуым керек қой, өзгеге де айтуым керек қой. Ол атаның жаңағы өсиеті секілді, атаның аманаты секілді. Мысалы үшін ата бізге былай деп айтқан, халықпен бірге жүріңдер, жалғыздық көрмейсіңдер, халықтың жолымен жүр, адаспайсың дейді. Бұл Бақытжан өзінің кітаптарында әдемілеп осыны керемет жаңағы түсіндіріп әдемілеп жазды. Көрдің ба, қандай ұлағатты сөз. Немесе маған айтады, жақсы адамның жақсылығын айт, бірақ жағымпаздан ба дейді. Жаман адамның жамандығын бетіне бассаң да жала жаппа дейді. Міне, көрдің ба, қандай жаңағы үлгі, қандай ұлағат. Біз сондай бүткіл қазақ ардақтаған ол адамды бір көруді армандаған адам қаншама. Ал мен ертелі кеш қасында жүрдім ғой, қолына суын құйып беріп, шайын қайнатып дегенде ол кісінің күнде айғайын естіп, анау мында бір мақтауын естіп, соның барлығын мүмкін болғанша бойға сіңірдім. Қазіргі менің айтып жүргендерім, сөйлеп жүргенімнің барлығы сол атаның аманаты, атаның маған беріп кеткен, құйып кеткен жаңағы ақыл сөздері. Мен өзімнің қалқы жанымнан іштеңе бір жаңалық ойлап тауып қосып жүрген жоқпын. Барлығы халықтың қазынасы.
ата сол халықтың қазынасын, шежіресін білді. Түгел, керемет. Өмір бойы әскери қызметте болса да, мен таңғалам, елден сыртта жүрді. Соның өзінде соншалық көп білу деген, енді ол да бір ерекше адамдардың қасиеті шығар. Соны беріп қалуға тырысты. Менің күнделік жазатынымды білгеннен кейін тіпті ол кісі айта берді, айта берді. Бір жолы сол шай ішіп отырғанымызда бәкең Бақытжан айтып қойды: папа, абайла, мына біздің үйде шпион бар, мынау күнделік жазады екен деп. Содан мен енді ата ұрсарым екен деп қорықтым. Соны атаның айтқаны ғой, несі бар, жазса жаза берсін. Сырттан келіп қаптатып сұрау қойып, менің сөзім бәрін қағазға түсіріп ап кітап қып жатқандар да бар. Оған қарағанда ашса алақанда, жұмса жұмырында атасы көз алдында жатыр ғой деді. Бірақ ана қолы керемет салалы, саусақтары салалы болатын ғой, осылай қолым бейді. Бірақ көзіңмен көргеніңді, құлағыңмен естігеніңді жаз. Бір ауыз сөз қосатын болсаң, ана жақтан келіп дейді, сирағыңды сындырамын деді. Әзірхан Нұршайықовқа да дәл осылай айтып тұрған болған. Құдайдың құдіреті сол, мен бір нәрсе жазғанда ата желкемде тұратын сияқты. Бір ауыз бірдеңе артық анау мынау қосуға мен ал біріншіден Құдайдан қорқам, екіншіден атаның әруағының алдында күнәға батар едім. Сондықтан анау кейінге шыққан мына бабалар аманаты, бұрынғы шуақты күндер, соның барлығы тек таза күнделіктердің айы күні белгілі күнделіктің ғана негізінде жазылды. Мүмкін сол шынайылығы мен халыққа ұнаған шығар. Ол жерде барлығы шынайы. Мен өзімді өзім жасырып жауып, жоқ, құлақ балған жерімде құлақ балғанымды да жазам, жылаған жерімде жылағанымды да жазам дегендей. Зейнеп апа, қазіргі заманның қыздары Баукене келін болар ма еді? Қалай ойлайсыз? Ай қайдам, білмеймін. Атам арқым айтатын, менің балам шоқын демес деп, мен ең мақтағанда сүйтіп айтатын, менің балам шоқын демес деп сүйтетін. Мен ертеңгілікте ата өмірден өтер өткенше мен атаға сәлем салдым. Таң ертеңгілікте міндетті түрде бар тірлігімді сол атаға сәлем салудан бастайып, ата батасын береді. Бата береді ата. Бата деген адамға рухани күш береді. Ал енді осы жағынан келгенде қазір бата алып жүрген қыздар көп пе, аз ба, соны ойла. Әсілі қыз баланың қалай болып өскені, ата-анасынан, отбасынан қандай тәрбие алғаны ол келін боп келгенде көрінеді. Қазақ бекер айтпайды ғой, тегі жақсы, тегі жаман деген сөзді бекер айтпайды. Бұрын неге балаларына жаңағы келін, келіншек әперетін кезде құда іздейді. Тегі қандай екен, ата бабасы кім екен, текті жерден деп сүйтіп жаңа бекер іздеген жоқ. Өйткені ол ұрпағын ойлап тұр. Ертеңгі күні ұрпағын. Келін деген кім? Келін ол ертеңгі күні сенің әулетіңді өсіретін, арғара ененің тірлігін жалғастыратын, соның өмірін жалғастыратын үлкен тұлға ғой. Ол әншейін әлгі от жағып су әкелетін ғана адам емес ол. Ол сенің әулетіңді өсіреді ғой. Міне қазақ осыған өте көп көңіл бөлгендіктен де жаңағы келіннің жақсы болуын көбірақ көңіл қалған. Енді қазір қай заманда болмасын жаным, мына қызы тексіз, қызы тәрбиесіз елдің іргесіне нырыс кетеді, тұнығы лайланады, толысы төгіледі, сөйтеді да ұрпағы жидіп жүнжиді. Ол қыз деген кәдімгі қызғалдақ секілді, қызғалдақ дәурені өте қысқа ғой, қысқа. Сол секілді әке үйінің оң жағындағы қыз баланың дәурені де күні де қысқа. Оның негізгі өмірі, негізгі тірлігі енді оның барған жерінде басталады. Қазақ бекер айтпайды ғой, алғы балдай батып судайсың деп. Көрдің ба? Өйткені ол енді
анау әкенің үйі оған үй болмайды. Ол тек қана аңсап, сағынып келіп, бір аунап, қунап, еркелеп кетеді ғой, бір мекен болып қалады. Енді сенің түпкілікті тұрағың, тілеуін тілейтін, ұрпағын өсіретін үйің анау келген жерің. Бүгінде қыздардың сырт келбеті, жүріс-тұрысын көп сынға алып жатамыз. Бәлкім бұл жерде қыздардың аналарын немесе енелерін де сынға алғанымыз шығар. Алдыңда өнеге көрсетерің болмаса, ол сен өнегені үлгіні қайдан аласың? Егер де сенің анаң сондай парасатты болмаса, анаң өзі тәрбиелі болмаса, қайдан аласың? Тәрбие тек айтудан емес. Айтудан сыңбейді, көрсетуден сіңеді. Көрсетуден сіңеді. Мысалы үшін мен әлгінде айттым ғой, менің анам өмірден өтер өткенше ұлттық дәстүрді өксін қисайтпай өтті деп. Мен соны көріп өстім. Мысалы үшін 6-7 жасымызда ана бетрамалдың шетін тоқитынбыз. Шашақ тоқитынбыз. Соны мысалы анам үйретті. 8-9 жасымда ана нанды қағаздай қып дүп дөңгелек қылып жаятынбыз. Сонда шешем айтатын, ой албасты, жалғыз болсаң өзің жалғызсың, қылығың жалғыз емес, ертеңгі күні барған жеріңде мені боқтатып отырамысың, үйрен мынау сенің тірлігің деп сөйтіп кішкене кезімде үйретті. Бой жете бастағанда мен қазанушы қарласқан жоқпын, өйткен жеңгелерім болды. Сондай есесіне кішкене кезімнен үйретті, жаңағы санама сіңірді. Мен ішкімнен жаңағы мынауымды істеп бер, анауымды сөйтіп бер деген жоқпын. Тұрмысқа шыққанда бірден өз тірлігімді өзім істеп кеттім. Біздің енді міне осы жағынан алғанда жаңағы аналардың өзінде көп кемшілік бар. Тіпті келгеннен кейінгі жерде келінге үлгі өнеге көрсететін, тәрбие беретін енелердің өзінде көп кемшілік бар. Олардың өздері де күні кешегі әлгі кеңес өкіметінің тәрбиесін көріп қалған, былай айтқанда кеңес өкіметінің келіндері деуге болады. Сондайдар сөйтіп-сөйтіп келген. Дегенменен бұны бұзу керек. Бұзу керек. Мынау егер де мектепті былай қойғанда бала бақшадан бастап, біраз кәдімгідей қазақтың ұлттық құндылықтары мен халықтың өзінің менталитеті мен халық педагогикасы менен арнайы жаңағы тәрбие жұмыстары жүрмейтін болса, біз ертеңгі күні кім екеніміз белгісіз шөре-шөре болып қалуымыз мүмкін. Біз көне халықпыз ғой, бәленбай-бәленбай ғасырлардан бері қарай келе жатқан не бір марғасқаларды, не бір ай маңдайлы арыстарды өмірге келтірген халық емес пе бұл? Олай болатын болса, енді келіп неге біз қара орамалдардың шалғайында тұмшаланып кетуіміз керек, не болмаса батыстың жаңағы жалаңаштаған тексіздігіне ілесіп кете беруіміз керек. Біз қазақ намысты халық, арлы халық, текті халық, осыны қайтадан алып келу керек. Ол намыс дегенде әлгі ауыл үйдің көже намысы емес, кәдімгі ұлттық намыс, аталар ту етіп көтерген ұлттық намыс. Халықта намыс болмаса, ол ары қарай оның алға қарай баса қоюы да қиын болар. Өйткені өзінің бет-беделінен айырылып қалуы осыған. Намыс деген өте үлкен дүние. Зейнеп апа, бүгінгі таңда еліміз бойынша кәмелеттік жасқа толмағандардың жүкті болу көрсеткіші өсіп тұр екен. Және де былтырда, биылда шақалақты лақтырып тастап кеткен жағдайлар тіркеліп отыр. Бұл қыздардың аналық түйсігі жойылып барады деген сөз бе, әлде қалай? Мен ылғи айтатын бір мақалым бар. Ықтырмаң болмаса желге өкпелеме дейді. Ол деген сөз, мысалы үшін ықтырма жасамасаң қойыңды да қораңды да барлығын бұшытын шығарып кетеді жел деген. Сол секілді мынау жан ұшырып келіп атқан жаһандану біз секілді ат төбеліндей аз халықты оп-оңай жұтып жібереді. Ал енді осыған біздің тұрар қалқан қояр жаңа ықтырмамыз не? Бұл біздің ұлттық құндылықтарымыз болу керек. Ұлттық қадір қасиетіміз, ұлттық тәрбие болу керек. Азда болса тосқауыл болатын болсылар. Неге мына өзбектер тастай болып отыр? Неге тәжіктер тастай болып отыр? Тіпті мына түркпендердің өздері. Көрдің ба? Біз соншалық бір
жаңа жалпақ шешейміз. Көк-кө қызарып көрінгенге қызыға кетеміз. Бас саламыз, соның бәрін мәдениет көреміз. Мінекей. Содан кейін біздің жастарымызды құртып жатқан анау неше түрлі кинофильмдер. Балашағың менен отырып көруге бетің шыдамайтын кинолар өте көп болды. Атыс, шабыс не? Содан кейін енді көңілдеріңе келмесін, мынау біздің өзіміздің Қазақстанның телевидениясының өзі, мысалы, жаңалық дейді. Жаңалық деген бір жақсы нәрсені айту ғой. Жаңалық дейді да, жағаңды ұстататын жаманаттың неше түрін айтады. Міне, бұл жылдар-жылдарға созылды да, қазір бүткіл халықтың көпшілігін бейқамдыққа, еті өліп кетті. Бейқам. Анау баласын тастап атыр ма, анау ананы өлтіріп атыр ма, бұның барлығы бір күнделікті болып атқан әншейін бір өмірдің өте шығатын бір болымсыз дүниесі. Бұл бұрында болған ба сонда? Осындай, бұрын мұндай болған жоқ. Телеарналарда мысалы үшін бұндай нәрсе, ол қанша жерден жамандасақ та кеңес өкіметінің кезінде бұндай нәрсені көрсетпейтін. Білдің ба? Содан кейін мына нәрсе адамдардың бір-біріне деген жанашырлығын сезімін жойып атыр. Мына етімізді әбден үйретіп атыр жаңағы жаман нәрсеге. Тура одан басқа ешқандай іштің еңбек процесін көрсету жоқ бізде. Жақсылықты көбірек көрсету өте аз. Міндетті түрде тек ана жерде атып кетті, ана жерде зорлап кетті, мына жерде бала тастады, мына жерде солай болды. Қарап тұрсаңыздар, 70-80% тек қана осындай міне жаңалық деп көрсететін бәлелері осы. Бұның өзі де адамның психикасына, әсіресе анау теледидардың алдында отырған балаларға бұл масқара әсер етеді. Телеарналарда қазір ойбай қазақтың кинолары көбейді дейді. Қазақтың киносы көбейгенмен сол қазақтық екен деп тани алмайсың. Ойпырмай, сонша ақша бөлініп, сондай мүмкіндік беріліп жатқанда қазақтың ұлттық құндылықтарын неге арасына сыналап кіргізбеске, ана үндістерден, индиялықтардан үйренуге болады ғой. Байқайсың ба, олар өздерінің жастарын өзге жаққа бір жолы алып кетпес үшін ана неше түрлі салттарын қайталап, бір серияның өзінде бәленбай салтын көрсетіп отырады. Қандай әдемі қылып көрсетеді. Біздікі батыстың киноларына еліктеп, ана бір ұрлық, арамдық, неше түрлі қитарқылық, зорлық, зомбылық, сондай нәрселер. Енді келіп, бір көкпетене, бишара келін, сондай. Ойбай ау, енді қазақтың бетбейнесі сондай меді. Кез келген бүткіл енелер сондай көкпет беді. Ене деген үлкен келінге тәрбие береді ғой. Үлкен бір қасиетті адам болып саналған ғой. А енді келіп сондай құндылықтардың барлығын жойғандықтан да жаңағы жамандықтар бірін-бірі ілестіріп әкетіп бара жатыр. Бір жақсы уақытқа жаңағы құлақта қалатұғын әңгіме айтатын адамға апырмай аптасына 10 минут уақыт неге бермейді? Неге бермейді? Енді мүмкін болғанша сондай білетін адамдардың білгенін алып қалу керек қой. Талай адам азайғаны білінбей аққан судай, талай адамдарымыз өмірден өтіп атыр. Солардың айтатынының барлығы кетіп атыр ғой. Оның үстіне қазір, мысалы үшін, кітаптың тиражы өте аз. 2000-3000-нан асырмайды. 2000-3000 тираж кімге жетеді? Кімге жетеді? Қанша жазсаң да бәрібір жаңағы сол адамдарға 2000-3000 адамға тарады, ал ар жағында не болды? Кеңес өкіметінің кезінде ең төменгі тиражда бен шыққанда кітабымыз 40000 мен шығады. Ең төменгі дегенде 80000, 60000, 100000 тираждар мен шығатын. Қайта-қайта шығатын мысал үшін. Енді ондай мүмкіндік болмай отыр ғой. Бұл жерде кішкене мына ұлттық идеологияны көбірек осыған баса көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Ал енді Зейнеп апа, сіздің әлі айтарыңыз көп бізге. Бабалар аманатының жалғасы бола ма? Бәлкім жақын арада сізден жаңа бір кітапты күтіп қалармыз. Біріншіден мына шуақты күндердің бақытты кітап екені соншалық 5-ші рет жаңағы басылым шығып жатыр. Кеңес өкіметінің кезінде үш рет болды, кейін
мына елдің сұрауы бойынша тағы шығып еді, қазір өзі жақсы таралып атыр дейді, жаңағыны таратып сатып атқан адамдар айтады. Бір қуанарлық нәрсе, жастар алып атыр дейді. Өйткені ол кітаптың шыққанына 30 жылдан асып кетті ғой. Ал бабалар аманаты 12-ші жылы шықты, 2012 жылы. Қазір енді оны тағы да сұраушылар өте көп дейді. Сондықтан мүмкін жылдың аяғына дейін тым болып құрғанда, келесі жылдың бас жағында бабалар аманаты қайта шығады. А қазір мен мына ұлттық салт-дәстүрді әдемілеп оқытып түсіндіріп кітап жазып атырым. Ол да сол бабалар аманатынан кейін ол да шығады, Құдай амандығын берсе. Неге десең, көп жағдайда мен этнографтардың да басқа салт-дәстүр жинаушылардың кітаптарын қарадым. Көпшілігі әшейін мына шағын ғана анықтама, информация дейді ғой, сондай ғана екен. Бірақ жаңа қайдан шықты? Неге байланысты шықты, мәні не, мағынасы не? Мысал үшін тізіп шығады, табалдырықты басуға болмайды, түнде қоқысты оғуға болмайды, солай-солай бір-бір сөйлемін тізіп шығады. Неге десе жаман болады дейді, неге жаман болады? Не себепті? Неге жаман болады, не үшін ол қайдан шықты? Осыны ешкім түсіндірмейді екен. Мен осы секілді мысал үшін барлығын анау баланың өмірге келмей анасының құрсағында жатқан кезінен бастапқы қазақтың ырым, әртүрлі салты, дәстүрі, жөн-жоралғысы, тыйымдары, осының барлығын соны шамам келгенше қазір түсіндіріп жазып атырым. Өйткені бұл халыққа керек, ұрпаққа керек. Зейнеп апа, бүгінгі бағдарламамызға келгеніңізге рахмет. Біздің арнамыздан сізге кішігірім тарту таралғымыз бар еді, қабыл алсаңыз. Ой, рахмет жаным. Рахмет жаным. Аха. Бірінші рет қырантыз, бірінші арнаға келдіңіз. Рахмет жан. Міне, рахмет. Зейнеп апа, сізбен әңгіме құруға бір бағдарламамыздың жетпейтіні ол әрине түсінікті. Бүгін Қарағандыға келген сапарыңызда әрбір сағатыңыз есептеулі екендігін білеміз. Сонда да бізге уақыт бөліп арнамызға келіп осыншама тамаша әңгіме сұхбат құрғаныңызға сізге алғыс білдіреміз. Деніңіз сау болсын. Әумин. Әрдайым арқа жерінде сізді көруге қуаныштымыз. Рахмет жан. Сендер де келіңдер кездесулерге. Құрметті көрермендер, мен өздеріңізбен де қоштасамын. Амандықта жүздескенше.